Мен, Ерубай Ұлан Ержанұлы, Шымкент қаласының білім басқармасына қарасты номер 89 IT мектеп лицейі коммуналдық мемлекеттік мекемесінің білімді де білікті жас маманы. Жоғары білім: Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті, есептеу техникасы және бағдарламалық қамтамасыз ету білім беру бағдарламасы, Шымкент университеті, информатика мұғалімдерін даярлау білім беру бағдарламасы. Номері 89 IT мектеп лицейінде 2021 жылдан бастап қызмет етемін. Осы уақыт ішінде ұстаз ретінде де, жетекші ретінде де әріптес және оқушылармен бірге біршама жетістік көрсете білдік. Атап айтар болсақ, «Ғылым әлемін ашамыз» атты халықаралық ғылыми конкурс, Про Эко экологиялық жобалар конкурсы, «Зерде» республикалық зерттеу жобалары, жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық зерттеу жобалар және тағы басқа халықаралық, республикалық, қалалық дәрежеде өтетін зерттеулер жеңімпазы. Ұстаз ретіндегі ұстаным: мектептің жаны – мұғалім. Мұғалім қандай болса, мектеп сондай болмақшы. Яғни мұғалім білімді болса, ол мектептен балалар көбірек білім алып шықпақшы. Солай болған соң, ең әуелі мектепке керегі – білімді, педагогика, методикадан хабардар, жақсы оқыта білетін мұғалім.